Шетел жаңалықтары, мұсылмандар пәктігі фильмін түсірген адамдарды қылмыстық жауапқа тарту керек. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында сөз сөйлеген Пәкістан басшысы Асиф Али Зардари осындай ұсыныс жасады. Киноленданы Ауғанстан басшысы Хамид Карзай да сынға алды. Ал Құрама Штаттар фильмнің көрсетіліміне неліктен тыйым сала алмайды. АқШ президенті Барак Обама көпті толғандырған бұл сұраққа ақыры өз жауабын берді. АқШ Конституциясы бойынша мұсылмандар пәктігі фильмін көрсетуге тыйым салуға болмайды. Америка президенті Барак Обама бас ассамблеяның кезекті 67-ші сессиясында осылай деп мәлімдеді. Алайда ақ үй басшысы атышулы кинолентаны көрудің өзі жиіркенішті екенін атап өтті. Сондай-ақ картина тек мұсылмандардың ғана емес, Құрама Штаттардың да шамына тигенін алға тартты. Бұл роликке неге тыйым салып тастамасқа деп ойлайтындар көп шығар. Оған біздің заңда жауап бар. Конституция сөз еркіндігін қорғайды. Бүгінде ақшта да киелі ұстанымымызға, наным сенімімізге тіл тигізіп жатқандар аз емес. Мәселен, мені ел басшысы ретінде, қарулы күштер қол басшысы ретінде де қаралайтындар қаншама. Оған сөз бостандығы құқық береді. Алайда сөз бостандығын бетперде етіп өзгелердің дінін масқаралауға ешкімнің де хақы жоқ. Бұл ассамблея сессиясында сөз сөйлеген Ауғанстан президентінің пікірі. Хамид Карзайдың айтуынша, батыс елдерінде қалыптасқан ислам дінінен үрейлену үрдісімен күресу қажет. Ауған басшысының бұл сөзіне Пәкістан президенті де қосылды. Асиф Али Зардаридің пікірінше, мұсылмандар пәктігі сияқты ислам дінін қаралайтын фильмді түсіргендерді қылмыстық жауапкершілікке тарту керек. Халықаралық қауымдастық сырттан бақылап отырмай, бұл әрекетке қарсы шара қолдануы қажет. Өйткені сөз бостандығы мен еркіндікті жалау өтіп, жүзеге асырылып жатқан теріс пиғылды әрекеттер дүние жүзіне қауіп төндіреді. Дегенмен Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясына жиналған делегаттар Иранның ядролық бағдарламасы мен Сириядағы жағдайды басты назарға алып отыр. Ресми Тегеран өз ұстанымдарына бекем болса, ресми Дамаскының тағдырына халықаралық қауымдастық араласуға ниеттеніп отыр. Алайда бұл мәселеге қатысты олар әзірше ауызбіршілік танытатын түрі жоқ. Мәселен, Мысыр президенті Мухаммед Мурсидің пікірінше, Сириядағы шиеленіске ешкім сырттан араласпауы қажет. Бірақ қалыптасып отырған ахуалды саралай келе, Башар Асадтың биліктен кеткеннен басқа амалы қалмағанын басып айтты. Айсамала Білхан, 7-ші арна.